Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахтинск қаласына қарасты северо-западный елді мекенде жер үйдегі газ баллоны жарылып, екі адам зардап шекті. Аяқ қолдары қатты күйіп қалған азамат пен оның сүйіктісі жан сақтау бөлімінде жатыр. Президент латын әліпбиінің жаңа редакциясы туралы жарлыққа қол қойды. Жарияланған жаңа редакция бойынша латын графикасындағы қазақ әліпбиінде апострофтар алынып тасталды. Сонымен қатар бірнеше әріп диграф арқылы жазылатын болды. Аймақ басшысының тапсырмасы мен өңірдегі халыққа қызмет көрсететін ұйымдар мен мемлекеттік мекемелер ашық есік күнін өткізді. Бұл шара облыс әкімінің халықпен есептік кездесуі қарсаңында ұйымдастырылды. Шахтинск қаласына қарасты северо-западный елді мекенде жер үйдегі газ баллоны жарылып, екі адам зардап шекті. Аяқ қолдары қатты күйіп қалған азамат пен оның сүйіктісі жан сақтау бөлімінде жатыр. Ал екі адамды баспанасыз қалдырған газ баллонының неден жарылғаны мамандар бір айдың ішінде анықтайтын болады. Құтқарушылар өңірде жыл басынан бері тіркелген қайғылы оқиғалардың дені қауіпті баллоннан болғанын айтып отыр. Төтенше жағдай болған жерге қазір кіру мүмкін емес, өйткені кешкі сағат алтыларда болған өрттің салдарын төтеншеліктер әлі де жоялмай әлек. Куәгерлердің сөзінше, әуелі мына тұрған үйде өрт шығып, кейін газ баллон атылған. Жарылыстың қатты болғаны соншалық, көршілес тұрған үйдің қабырғасы бір жаққа қисайып кеткен, ал денелерін күйік шалған екі бірдей адам ауруханаға жеткізілген. То, что там обгорело очень сильно. Девушка не так особо сильно пострадала, но тоже в тяжелом состоянии. Ну, как объяснил все, как все было. Қатты дүмпуден үйдің қабырғасы үстіне құлай жаздаған қарияның үрейден сөйлеуге де шамасы жоқ. 89 жастағы зейнеткер көрші үйдің газ баллоны лап бергенде баспананың іші әпсәтте көз аштырмас көк түтінге оранғанын айтады. Сыртқа шығуға ұмтылған зейнеткер құжаттарымды да алып үлгермедім дейді. Үйімді біреу жасап берсе, бір жерде өмір сүруім керек қой, қайда барам? Ал денесінің 55% күйіп қалған азаматтың анасы балалардың амандығын тілеп жүр. Өйткені сүйіктісімен бірге қызыл жалының ортасында қалған 23 жастағы баласы бұған дейін де жарақаттанған екен. Бір күнде үйінен айырылған әйел қайғылы жағдайға кеп соқтырған газ баллоны пештен алыс орналасқанын айтады. Бір ай бұрын ғана мамандар орнатқан көгілдір отынның иісі бұған дейін шыққан емес дейді. Неден атылғанын білмеймін, пеш газдан бөлек орналасты. Мен газды қаңтар айында ғана алдым. Мамандарды шақыртып, газды қосып берді. Ал төтенше жағдайлар департаментінің мамандары оқиғаның себебін анықтап жатыр. Әзірге пәтерде газ таралды деген алдын ала болжам бар. Өрт уақытында сөндірілген. Енді бір жағынан айтсам, уақытында хабарламаған. Соған қарай енді өрт уже өскен. 200 квадратный метр өрт болды. Аяқтағанда 100 квадратный метр обрушение болды. Ал бұл Қарағанды облысындағы Шахтинск шағын қаласы. Орталықтандырылған газ жүйесі шахар құрылғалы бері болмаған. Сондықтан 38 мың тұрғынның дені 1955 жылдан бері газ баллондарын қолдануға мәжбүр. Құтқарушылар үйлерін пешпен жылтып отырған тұрғындардың газ баллонын пайдалануда қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұрайды. Пештен алыс ұстап, қауіпті баллонды қоршауды ескертеді. Көгілдір отынның иісі тараса, есік терезелерді бірден ашқан жөн дейді. Ал кеше ауруханаға түскен екі адамның жағдайы нашар. Дәрігерлер әсіресе қатты күйік алған азаматтың өміріне алаңдап отыр. Өйткені онсыз да мүгедек атанған азаматтың денсаулығы күйіктерге шыдас бермей ме деп қорқады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Латын әліпбиіне өту мәселесі ақыры шешімін тапты. Мемлекет басшысы қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы жарлығына өзгеріс енгізді. Алғашқыда қазақтың төл дыбыстары екі әріпті болуы қоғамда дау туғызған болатын. Бүгінде бүкіл халықтық талқылауды жалғастырғандықтан 32 әріптің 8-і өзгертіліп қабылданды.
Алғашқы нұсқадағы халыққа намаған қос әріпті болып келген қазақтың төл дауысты дыбыстары түсініксіздік пен қолайсыздық тудырған болатын. Онда 25 әріптен тұратын әліпбиде қазақ тіліндегі 8 дыбыс диграфпен, яғни қосарланған әріптермен берілген. Содан кейін екінші нұсқа жұрт назарына ұсынылды. Онда 32 әріп 9 апострофтан балаған. Ал кеше елбасы қазақ әліпбиін жаңа нұсқасын бекітті. Соған сәйкес бұл жолғы нұсқа жаңа редакцияда жазылған атап көрсетіледі. Әліпбиде 32 әріп бар. Соның тек 8-нің жазылу тәртіпіне өзгерту енгізіліп отыр. 6 төл дыбыс төбесіндегі диакритика белгісімен, ал ч әріптері диграфтармен жазылатын болады. Тіл маманы Жұпар Рысқұлқызы осыған байланысты пікірін білдірді. Оның ойынша ұсынылған жаңа әліпбиде тағы қарастыру керек мәселелер бар. Әрине, апострофқа қарағанда диакритикамен жазу біршама жазудағы шапшаңдықты жазудағы оңтайлықты тудырады, бірақ солай бола тұра, менің өзімнің тіл маманы ретінде, филолог ретінде бір айтпағым бар. Мысалы, дәл өзіме, мынау у мен аның жазылуы, и мен інің жазылуы дейтін мәселелер әлі де болса түсінікті емес. Неге десеңіздер, и мен інің жазылуында екеуінде бас әріппен бергенде жазылуы бірдей екен, кейін әбден дағдыланып, көз дағды, қол дағды қалыптасқанша адамдар біраз шатысатынға ұқсайды. Жаңа нұсқасы менің ойымша енді 100% керемет деп айта алмаймын, бірақ алдыңғы нұсқаларға қарағанда көңілімізді көншітеді. Еске сала кетсек, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2017 жылғы 26 қазан күні латын графикасына негізделген жаңа қазақ тілі әліпбиін бекіткен болатын. Соны негізінде үкіметке жаңа графикаға көшіру жөніндегі ұлттық комиссия құру тапсырылды. Сонымен бірге 2025 жылға дейін еліміздегі барлық іс қағаздар түгелдей жаңа алфавитке көшеді деп жоспарлануда. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысының тапсырысымен өңірдегі халыққа қызмет көрсететін ұйымдар мен мемлекеттік мекемелер ашық есік күнін өткізді. Бұл шара облыс әкімінің халықпен есептік кездесуі қарсаңында ұйымдастырылды. Онда жергілікті тұрғындар өздерін арыз шағымдарымен келіп, өзекті мәселелерді көтерді. Александра Анисимова қала тұрғыны, ол үйіне келетін судың ағысы өте төмен екендігін айтып шағымдануда. Жаздың күндері мүлдем су келмей қалатын күндерде кездеседі екен. Айтуынша бұл шара ашық түрде өткізіліп жатыр. Мәселені шешуі тиіс. Я живу в частном секторе. Мен Путейский көшесінде жеке үйде тұрамын. Бізде судың қысымы өте төмен, сыздықтап жаяғат. Қарағанды су өкілдері мені тыңдап, телефон нөмірімді жазып алады. Мәселен анықтаған соң жауабын береміз деді. Ашық есік күні ақпанның 19-22 аралығында Нұркен Әбдіров спорт кешенінде өткізілуде. Шараға түрлі департаменттер мен денсаулық сақтау басқармасының өкілдері де атсалысты. Дәрігерлерге көбіне тұрғындар тегін емдік препараттарды алу мәселесімен шағымданады. Бұл жолда мүгедектер мен зейнеткерлер тегін дәрілерді алу және үйге дәрігерді шақыруда қиындық туатынын айтып келген. Аурулардың тізімі бар біздің нұсқауымызда. 666 нұсқау бойынша. Сол дәрі-дәрмектер тізімі бар, сіз сол ауру болса, дәрілердің тізімі бар. Сол дәрілерді ауруларға бөлеміз. Ашық есік күніне кеше күннен бастап 50-ден астам адам келген. Оның ішінде көпшілік денсаулық, әлеуметтік, коммуналдық қызмет және тұрғын үй мәселелері бойынша шағымданған. Мекеме қызметкерлері халықтың арызын сол жерде қарастырып, қалған арыздар облыс әкіміне жөнелтілмек. Шешім таппаған сұрақтар бұл енді әкім аппаратының канцеляриясына барып тапсырылады. Сол жерде әкім өзінің тапсырмасымен мекеме кәсіпорындарға жіберіліп, және өзі шешім табады деп мен ойлаймын. Аймақ басшысы ақпанның 23-ші кеншілер мәдениет сарайында есеп береді. Бұл сұрақтар облыс әкімінің канцеляриясына барып түседі. Билік өкілдері барлық сұрақтарды қарастырып, тиісті мәселелерді шешуге атқарушы органдарға тапсырма беруі тиіс. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындар алдындағы есеп беру кездесуі өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар.
Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23-ші ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22-ші ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23-ші ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал Қарағанды облыстық бейнелі өнері музейі рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 30 жылдық мерейтойына орай Қазақстан суретшілерінің мұрасы атты көрме ұйымдастырды. Шараның басты мақсаты келешек ұрпаққа қазақ халқының дарынды суретшілерінің қылқаламынан туған ұлттық мұрамызды насихаттау. Көрермендердің назарына ұсынылған экспонаттардың барлығы мұражай қорында сақталған туындылар. Көрменің ашылуына келген мектеп оқушылары Әбілхан Қастеев, Қанафи Телжанов, тағы да басқа қазақ сурет өнерін қалыптастырған қылғалам шеберлерінің еңбектерімен таныс болды. Тарихымызды дәріптеу жолында ғылыми негіздерге, әдеби мұраларға сүйене отырып, бірнеше ғасыр бұрын өмір сүрген ұлы бабаларымыздың портретін салған суретшілердің еңбегі зор. Көрменің ерекшелігі де сонда, онда кенепке майлы бояумен салынған Қазыбек би, Абай Құнанбайұлы, Олжас Сүлейменов, Күләш Байсейітова, Қаныш Сәтбаев, Шашубай Қошқарбеков сынды ұлтымыздың асыл перзенттері бейнеленген картиналарды көруге болады. Ал кең даланың төсінде бауыржаза шапқан тұлпарлар мен сайран салған қыз жігіттер салынған ғажайып туындылар еріксіз көздің жауын алады. Бір айта кетерлігі, мұнда Қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеевтің 1947 жылы салынған суреттерінің түп нұсқалары қойылған. Осы көрменің аясында ұлы даланың ұлы тұлғалары Қазыбек би және Бұхар жырау деп аталатын музей сабағы тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Мектептің және өзіміздің тарапымыздан ақылдаса келе осы екі тұлғаны алып отырмыз. Оған өзінің себептері де жоқ емес. Біріншіден өткен жылы Қазыбек бидің 350 жылдығы болса, биылғы жылы Бұхар жыраудың 350 жылдығы болып отыр. Мұражай сабағы барысында мектеп оқушыларына Қазыбек би бабамыз жайында тарихи деректер айтылып, нақыл сөздері тағы бір мәрте дәріптелді. Сонымен қатар, алдағы келе жатқан Бұхар жырау Қалқаманұлының 350 жылдығы да назардан тыс қалмады. Ұйымдастырушылар атаулы датаға байланысты атқарылар жұмыстың көп екенін атап өтті. Мұражай сабағына қатысушылар дәріс берудің мұндай тәсілі өте қызықты әрі түсінікті екендігін айтады. Өзіміздің ұлы тұлғаларымызды балалар соны насихаттап, соны түсініп, мемлекетіміздің осы білім және ғылым тәрбие жөнінде үлкен тәрбие береді деп есептеймін. Музей арқылы біз Қазыбек бидің суретін және басқалардың да суреттерін көріп үлгердік. Бәрімізге ұнады және бұрынғы заманның суретші адамдары болғанын байқадық. Өте жоғары деңгейде салынған және қарындашпен емес, басқа мәрмәрмен салынған. Қазақ халқының асыл перзенттерінің асқақ тұлғасы мен кең байтақ даласы бейнеленген суреттер қойылған көрме ақпанның 19-нан 25-іне дейін жалғасады. Келем деушілерге есік ашық. Ерік Нарын, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахарамызға мәскеулік цирк ұжымы келді. 17 ақпаннан бастау алған жаңа бағдарламада 13 ауқымды қойылым ұсынылып отыр. Барша әлемді мойындатқан цирк қойылымы түрлі қауіпті түріктарға толы. Сондай-ақ үйретілген тотықұстар мен иттер, африкалық арыстандар және көңілді сайқымазақтар кішкентай көрермендерді қуанышқа бөледі. Қызыққа толы бағдарламаны алғашқылардың бірі болып арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Жиналған қауым алдымен әуездәуенге мұнбұрала бейбелеген акробаттарын өнерін тамашалады. Әуеде опынай қалықтаған қос гимнаст көрімендерді таң қалдырды. Олар бірнеше метр биіктікке көтеріліп, түрлі трюктар орынады. Жұртшылыққа ғажайып қойылымдарды сыйлау үшін 25 жыл еңбектенген Андрей Аберюшкин өзін түрлі бағытта сынап үлгерген. Ол жонглерлік пен де акробатикамен де шұғылданған. Андрей басты шабыты көрермендер екенін айтады. Шабыт берет нәрине көрермен, олардың қол шапалақтары. Осылардың арқасында сахнаға шыға берін келеді. Бұл ең керемет мамандық дер едім. Себебі көп гастрол жасаймыз, ел көреміз, адамдармен танысамыз. Бұның бәрі қуаныш сыйлайды. Майя Артемьева цирк әртістерінің отбасында дүниеге келген. 10 жылдан астам уақыт ол күйеуімен бірге тотықұсты үйретумен айналысады. Әртістің қолында отырған Ромео әлемдегі ең ірі тотықұстың бірі. Майя мен Ромео әлемнің барлық жерінде болып өнер көрсеткен. Оның айтуынша, қай елге барса да балалар тіпті ересек адамдар да қуанышпен қарсы алады. Кейде шаршайтынын да мойындады, бірақ екі апта әдеттегідей жаттықпаса өзімді жайсыз сезінемін, дейді құс баптаушы. Иә, шынымен кейде шаршаймын, болды осы, мен үйге қайтқым келеді деймінде бір жағынан қимаймын. Себебі гастрольге үйреніп қалдық, және бұл біздің жұмысымыз болғаннан кейін өміріміздің тең жартысы жолда өтеді. Бірақ бізге ұнайды, үйреніп те қалдық. Бұдан соң цирктің негізгі алаңында үйретілген иттер өз өнерлерін көрсетті. Олардың ақылдылығы сүйсіндірмей қоймады. Төрт аяқтылардың қожайынын бұйрықтарын бұлжытпай орындағанына кішкентай көрермендер қол соғып отырды. Мұнымен қоса манежге шыққан африкалық арыстандар мен аттар да көпшілікті бейжай қалдырмады. Ал сайқымазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысында олар кеш қонақтармен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Маған цирк қатты ұнады, себебі қызықты болды. Болашақта мен де цирк әртісі болғым келеді. Өте жақсы болды, өте керемет, маған өте ұнады. Мне больше всего понравилось. Маған ең көп ұнағаны лезгинка биі мен арыстандардың өнері. Мен жылына бір екі рет циркке келемін. Маған киген киімдері және жануарлардың көрсеткен өнері ұнайды. Олар өз қожайындарын тыңдайды. Осылайша қала тұрғындары мен қонақтары өнер ұжымының алғашқы таңдамаша кешіне куә болып та үлгерді. Цирктің 13 керемет татты бағдарлама миды сергітіп, көңілге көрік сыйлауға шақырады. Қарағандылықтар шығармашылық ұжымның өнерін 11 наурызға дейін тамашалай алады. Билеттер цирк кассаларында сатылады. Айжырқын Сесен, Жасулан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Облыстағы жас боксшылар арасында сайыс өткізілді. Бұл турнир Қарағандыдағы боксшыларды тәрбиелеген жаттықтырушылар атынан ұйымдастырылды. Біріншілікке 330-ға жуық спортшы қатысты. Білал Бейсенбин, Жайрем кентінен келген жас боксшы, 32 салмақ дәрежесіндегі спортшы, алғашқы кездесуінде қарағандылық қарсыласымен жұдырықты үйістіріп жеңіске жетті. Білал бүгінде 7-ші сынып оқиды. Бұл алғашқы жарысым. Болашақта үлкен жетістіктерге жетсем, дейді жас былғары қолғап шебері. Мен бүгінгі осы жеңісіме өте қуаныштымын. Бұл менің бірінші жарысым болып табылады. Осы Қарағандыға бапкерімнің арқасында келіп осы жеңіске қол жеткіздім.
Дәстүрлі біріншілік биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда 11-12 жастағы балалар сайысады. Жарыста 26 келіден бастап 80 және одан жоғарылар жалпы 20 салмақ дәрежесінде бокстасады. Турнир 5 күнге созылады. Жеңімпаздар Жезқазғанда өтетін аймақтық жарысқа одан Қазақстан чемпионатына жолдама алмақ. Осы жарыста 328 адам қатысады. Балалар адам көп, Қарағанды облысының бәріне жақтан келді. Жезқазғанда өтетін 15-ші мартта сол осы қазы іріктеу, сосын аймақтан сол Жезқазғанға барып, Қазақстанға іріктеу, сосын уже чемпионат Қазақстанға барып, сол жерде көрсету керек. Бұл жарыс Владимир Маслин, Ярослав Петисов, Анатолий Ерхов, Дабыс Қалауып, Олжабай Ноғайбеков сияқты алғашқы қарағандылық бокс жаттықтырушылардың құрметіне ұйымдастырылды. Дәстүрлі сайыс келесі жылы да жалғасын таппақ. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық Сарғы хоккей клубы тұрақты чемпионатты 4-ші орында аяқтады. 19 ақпан күні Тюмен қаласында өткен соңғы ойында жерлестеріміз жергілікті Рубин ұжыммен тартысқа түсіп есе жіберді. Ойын қорытындысы 3-2 айдын иелерінің пайдасына. Тұрақты чемпионаттың соңғы ойыны қос ұжымға да оңайға соқпады. Кездесудің алғашқы минуттарынан бастап жойқын шабуылдармен алмасу сәттері көп болды. Ал бірінші болып есеп ашу мүмкіндігі жерлестерімізге бұйырды. Бірақ араға 6 минут салып айдын иелері есепті теңестіре білді. Осы соғылған шайбаның ізін суытпаған Рубин жігіттері 2 минут өткен соң тағы да сарыққа қақпашысын қапы қалдырып есептен алға шықты. Бірінші кезеңнің қорытындысы 2-1 есебімен айдын иелерінің пайдасына шешілді. Ал екінші кезеңнің соңына дейін таблодағы көрсеткіш өзгеріссіз қалды. Бірақ шешуші үшінші кезеңде арқа жігіттері көзге түсе білді. Шешуші кезеңнің алғашқы минуттарында Валерий Поляков айдын иелерінің қақпасына екінші шайбан соғып есепті теңестірді. Осылайша қос команда жеңімпазды овертаймда анықтауға мүмкіндік алды. Қосымша берілген уақытты тиімді пайдалана білген Рубин жігіттері үшінші шайбаны соғып жеңіске жетті. Қорытынды есеп 3-2. Бұл тұрақты чемпионаттың соңғы ойыны болатын. Жақсы тартысты ойын болды деп ойлаймын. Әрине, овертаймда айдын иелерінің бағы жанып, есептен алға шықты. Бірақ екі команда да тең ойнады деп ойлаймын. Енді біз плей-оффқа дайындаламыз. Плей-офтың 1-8 ойынын жерлестеріміз өз айдынында өткізетін болады. Арқа жігіттерінің бұл жолғы қарсыласы Новокузнецк қаласының Металлург командасы. Қос команда арасындағы кездесу 28 ақпан күніне жоспарланған. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.